Ақмола облысында биыл 7 мәдениет ошағы салынып жатыр. Құрылыс жұмыстарына ел қазынасынан 4,5 миллиард теңге бөлінді. Олары қаладан шалғай орналасқан ауылдарда бой көтеріп жатыр. Бұдан бөлек ескірген мәдениет нысандары жөнделеді. Толығырақ тілшіміздің материалында. Приречный ауылындағы мәдениет үйі осыдан жарты ғасыр бұрын салынған. Ескі ғимарат қыста суық болатын дейді ауыл тұрғындары. Сол себепті биыл нысанның сырты қапталып, жылу жүйесі толық ауыстырылды. Оған жергілікті қазынадан 30 миллионға жуық теңге бөлінді. Ал құрылыс жұмыстары бірер күнде аяқталады. Раньше он был старенький. Мәдениет үйі өте ескі, іші қараңғы болатын. Жөндеу жұмыстарынан кейін әрине жаңарып жақсы болып қалды. Өте қуаныштымыз, балаларым осы мәдениет ошағындағы түрлі үйірмелерге қатысып, мерекелік кештерде өнер көрсетеді. Мәдениет ошағының ауылды жерде орналасқаны болмаса, ішіндегі тірлігі қаладағыдан кем емес, яғни өнер ордасында көптеген шығармашылық ұжымдар мен үйірмелер жұмыс істейді. Кружков у нас где-то. Қазір бізде шамамен 6 үйірме бар. Оған балалармен қатар егде жастағы ауыл тұрғындары да қатысады. Қазір ән үйірмесіне сұраныс жоғары. Алдағы уақытта би үйірмесінде ашу жоспарда бар. Қазір аймақта 15 шақты мәдениет нысаны жөндеуді қажет етеді. Оларды алдағы жылдары жаңарту көзделіп отыр. 2025 жыл 74 жобаға ұсыныс беріп жатырмыз. Негізі 22,5 миллиард теңгеге. Оның ішінде құрылысы да бар, жөндеуі де бар, ағымдағы жөндеу және күрделі жұмыстары. Жалпы 2027 жылға дейін аймақта 16 мәдениет үйі салынады және ондаған нысан жөнделмек. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан хабар.